Ассалаумағалейкум, барша Dream League сүйер қауым! Арнама қош келіпсіздер! Әдеттегідей, достар, сіздерден қолдау күтемін. Каналымызға тіркеліп, лайк басып, барынша қолдап жүріңіздер, достар. Осы күнге дейін мені қолдап келе жатқан жандарға көп көп рахмет, достар, алғысым шексіз. Енді бүгінгі видео бізде бүгін обновление болған екен, сол жайлы болатын болады. Бәрін жақсылап егжей тегжейлі айтып кететін боламын. Ал сіздер жақсылап жайғасып алыңыздар. Олай болса, көп созбай бастайын. Кеттік, достар. Ең алдымен, достар, командаға өтейік. Бұл менің өз командам, бұрынғы аккаунтым, білесіздер. Бұл жерде енді мен көріп жатырмын, рейтингі түскен ойыншылар: Обамеянг 77-ге дейін түсіп қалыпты. Одан кейін мына жақта тағы кім түскен? Рудигер түсіп қалған бір рейтингқа, Канте 81-ге дейін түсіп қалған, Лукаку 79-ға дейін түсіп қалған. Жалпы енді түскен ойыншылар көп. Бұл аккаунтым олд десем де болады, енді жартылай олд уже. Қандай өзгешелік болды десеңіздер, бір аса бір өзгешелік көріп тұрған жоқпын. Мына жерде тренерлер жиналып жатыр ақырын ақырын, ақырын ақырын. Енді алдағы уақытта ойыншыларды дамытып түсіретін боламыз, бұйыртса. Тиаго Сильваның рейтингі көтеріліпті, оны көтеретін боламыз. Және мына жердегі біраз графигіне өзгерістер енгізген екен, көріп тұрсыздар. Мына жерде, міне, әдемілеп кішкене өзгерткен екен, бұрынғыдай емес, жақсы. Міне, енді былай енді обновление жаман емес енді, бірақ бір андай бір өзгешелік енгізгенін қалап едік, ондай анау айтарлықтай бір өзгешелік жоқ екен. Мына жерде көріп тұрсыздар, Гимарайнштың рейтингі 80-ге көтерілген. Енді басқа Жоэлинтондікін 78-ге көтеріпті. Басқа енді ірілі ұсақты көптеген ойыншылардың рейтингтері көтерілген, достар. Және де рейтингі түскен ойыншылар да бар. Олардың бәрін біле бермеймін енді қазір. Алдарыңыздан видео шығатын болады, сол жерде өзім жинаған енді скриншоттардан сіздерге көрсететін боламын. Рейтингі түскен ойыншыларды, көтерілген ойыншыларды өздеріңіз көріп кетесіздер деген ойдамын. Енді жалпы осы бүгінгі видео айтатыным, басқа бір айта қоярлықтай ештеңе жоқ. Айтпақшы, рейтингта Куртуаның рейтингі 85-ке көтеріліпті, ол өте жақсы. Одан кейін мына жерде тренер жинап жатырмыз, алдағы уақытта ашатын боламыз, достар. Тек қолдап отырсаңыздар болды, каналымызға тіркеліп, лайкты аямай басып басып отырсаңыздар болды. Басқа ештеңе күтпеймін сіздерден, достар, тек қолдау ғана күтемін. Аканджи 78 болыпты. Жалпы осы, достар. Қазір, міне, алдарыңыздан видео шығады. О, Лассе Шönені қосыпты ғой, Аяксты айырып еді бұл ойыншы. Так, енді, достар, видео қосылады қазір. Сіздерге сәтті көрілім тілеймін. Кеттік, достар. 2,000 years later. Бүгіндікке осы, достар. Видео ұнаса, пікір жазып, лайк басып кетіңіздер. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар, достар.